Сергей жүр бағдарламасын көріп, бойыңызды сергітіп алсаңыз, дәл қазір күш-қуат сыйлайтын уақыт келді. Дәл осы сәтте сіздерге көмекке келетін мен, Нұржан Аташ, жүрек жалғайық бағдарламасы. Ендеше бүгінгі ас үйімнің қонағымен танысып болыңыздар. Бүгінгі жүрек жалғайық бағдарламасының қонағы Хит ТВ арнасында бір емес, бірнеше жобаның авторы, жүргізуші Яна Бабрика. Яна ханымды жұмыста әріптес ретінде танып білсек, бүгін ас үйімізде оның басқа да қыр-сырын ашып көрмекпіз. Хит ТВ арнасының көрермендеріне қандай тіл үйірер тағам әзірлеп береді екен? Бірге тамашалайық. Я, біздің арнамыздың келе жүргізушісі, әріптесі бүгін қонаққа келіп отыр. Яна, қайырлы таң, қош келдің. Қайырлы таң, рахмет, көп-көп рахмет, друзья. Мені шақырғандарыңызға қуаныштымын, өйткені мен ас әзірлегенді өте жақсы көремін. Бүгін сіздерді таң қалдырамын деп ойлаймын. Тамаша, мен де таң қалуға өте қатты асық болып тұрмын. Ендеше, Яна, бірден бағдарламаның ережесімен түсіндіріп өтейін. Өзің көріп тұрғандай, үш шама ыдыс, әрқайсының ішінде неше түрлі қоспалар жазылған. Қазір әрқайсынан бір-бір қағаздан аласың, және сол қағазда жазылған қоспалардан тағам дайындаймыз. Иә, түсіндім. Мыналардың әрқайсы сынан бір ингредиенті таңдап алуың керек қой. Да, ингредиенті какие-то. Дұрыс айтасың. Ал енді бастайық. Ашайық. Так. Енді не түскенін қарап көрейік. Мұны бірден оқуым керек пе? Әрине. Рахмет. Қант, жұмыртқа, үн. Барлығы түсінікті және қолжетімді. Так. Кеттік, әрмен қарай. Ал енді келесісін көрейік. Мұнда не бар екен? Даршын, зәйтүн майы. Так. Бұл да түсінікті. Әрмен қарай. Не әзірлейтінімді қазірден ойластырып тұрмын. Иә, жарайды, көреміз қазір. Вообще программа у вас. Бағдарламаларың оңай емес сияқты. Мұнда не жасайтыныңды ойластыру керексің. И третье. Үшінші хатты ашып көрейік. Алма и ун қопсытқыш. Все, я думаю, да. Маған бәрі түсінікті болды. Біз бұл ингредиенттерден шарлотка жасайтын боламыз. Е? Пробовали? Аха, қадыр мен көрмен, өздеріңіз көрдіңіздер ғой, мен қоспалардың барлығын Яның алдына беріп төлгерген жоқпын, тіпті, я, ал Яна болса, соны оқып, өзінің ойында қандай тағам жасайтынын бірден шешіп қойған екен. Шарлотка тағамы, қоспаларды сынайық, көреміз. Яна, расымен де бірден ас үйдің қожайыны екенін көрініп тұр. Енді өзің айт, неден бастаймыз, не жасаймыз? Ну, я думаю, что основные негізі керек заттар дайын тұр. Шынымды айтсам, мен үйде жиі ас әзірлеймін. Дегенмен шарлотка менің сүйікті асым. Бұл тағам оңай әрі тез дайындалады. Сүйікті жұбайлары осындай ас пісіріп берсе, оған кез келген ер адам қуанышты болады деп ойлаймын. Мұны мини-торт деп атар едім. Жарайды. Так, приступим к ингредиентам. Енді қажетті заттарға келейік. Бізге 3 алма, 4 жұмыртқа, 1 стақан қант керек. Диета ұстап жүргендер қантты азайтса болады. Одан кейін 1 стақан ұн, даршын және қопсытқыш керек екен. Бізге зәйтін майда қажет болады. Мұнда бәрі жеткілікті. Енді маған бір ғана зат керек жұмыртқаны араластыру үшін. Келсік, мына арнайы ыдысты берейін. Пойдем. Ыңғайлы болу үшін, иә? Отлично. Міне кейіңіз. Яна, сіз жасай беріңіз. Менен қандай көмек керек болса айта отырарсыз. Енді бірінші сұрағым, теле жүргізуші, актриса, ұйымдастырушы. Расымен де сізді айтқан кезде таңғаласың, не деген жан жақтылық. Енді соның барлығын жасай отыра, үйде қаншалықты тағам жасайсыз? Ну, если честно, то шынын айтқанда уақыт бола бермейді. Барлығына үлгеру керексің. Сериалдар, бағдарламалар бар. Сүйікті телеарнамыз Хит ТВ-дағы бағдарламаны жүргіземін. Көп көрермен бізді көреді, біледі деп ойлаймын. Әрине, бұл бізді қуантады. Біз бүгін тағы бір жаңа жоба туралы айтатын боламыз, бірақ сәл кейінірек. Енді сұрағыңызға жауап берейін. Негізі тамақ пісіргенді жақсы көремін. Жиі әзірлегім келеді. Сенбі жексенбі күндері отбасыма қуаныш сыйлауға тырысамын. Ал қалған уақытта көмекші керек болады. Тамаша, иә, түсіндім. Сонымен, Яна, кірсек, не жасаймыз, қалай жасаймыз? Так, с чего мы начнем? Неден бастаймыз деген сұраққа келсек, алдымен сізге өтініш жасайын. Мына алманың сыртын ашып берсеңіз, бәлішіміз жұмсақ әрі дәмді болу үшін. Ой, так хочется попробовать. Енді, расымен, Яна-ның айтып жатқанына қараған кезде тіпті піспей жатып адамның тәбеті ерекше ашылады екен. Көмектесейін, мен алманың сыртын ашатын болдым. Нож тебе в помощь. Пышақты алыңыз, маған да пышақ керек, мен жұмыртқадан бастайын. Достар, барлығын естеріңізге сақтап тұрыңыздар. Егер отбасыларыңызда адам көп болса, қажетті ингредиенттер мөлшерін көбейтуіңізге болады.
Біз тағамымызды 4 адамға шақтап дайындап жатырмыз. Жұмыртқаның барлығын қосайық. Аха. Яна, енді мен сізден сұрайын деп отқаным, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, жаңа жоба біздің арнамызда ерекше бағытта шығып жатыр. Красивая жизнь, әдемі өмір деп аталады, иә? Осы жайлы айта өтейік, қашан басталды? Әдемі өмір, әріптесім Азамат Нұрғалиевпен бірге жүргізетін фэшн жобамыз. Бұл өте қызықты жарқын жоба. Түсірілім француз үйінде болады. Мұны Қазақстан сән әлеміндегі алғашқы ашылу деп санаймын. Жобада әдемі өмір туралы айтылады. Кез келген адам ол ауылда тұрсын, қалада болсын, жарқырап жүруге, тартымды болуға тырысады. Біз оларға бағыт береміз, мысалы киім жөнінде. Оны қалай үйлестіріп кию керек екенін айтамыз. Қандай түстер, маталар бір-біріне сәйкес келеді ме? Қазіргі сән үлгісіндегі киімдер қандай? Осыларға жауап береміз. Киіміңе қарап қарсы алады, ақылыңа қарап шығарып салады деген мақал еш уақытта құндылығын жоймайды. Әдемі көрінгеннің несі жаман? Біз тележүргізушілер мұны жақсы білеміз. Менімен келісетін шығарсыз. Әрине, мен сізге өте қатты қосыламын, бірақ Яна, мына нәрсені де мойындау керек қой. Әдемі өмір сүру үшін қалтаңның да кішкене қалыңдығы керек. Бұл жағынан қалай болады екен? Конечно. Иә, дұрыс айтасыз. Тұспалдап тұрсыз ғой. Әр адам өз болашағын өзі жасау керек. Еңбек, мансап жолын өзі қарастырып, табыс табуы қажет. Егер талпынысың болса, мақсатыңа жетесің. Әрине, бұған уақыт керек. Өте қымбат киім алу шарт емес деп ойлаймын. Әсіресе қазіргі дағдарыс кезінде қол жетімді әрі әдемі киініп жүруге де болады. Бұл сән жайында бағдарлама болғаннан кейін әдемі өмірді түсіндіріп жатырсыздар. Сән саласында жүрген қандай жұлдыздар қонаққа келді? Жасап жатқан тағамымызды ұмытпайық, жұмыртқаны араластырдық. Енді оған ұн қосамыз. Енді екеуін араластырамыз. Енді қонақтарға келсек, бізге Ольга Стан, Алексей Чжин, фэшн-продюсер Саят Досыбаев, Алена Полянская келеді. Бұл адамдар сән әлеміндегі біраз дүниелерді біледі. Мен олардың кейбіреумен енді ғана танысып жатырмын. Қазір жақсы байланыстамыз. Бір қуантатыны біздің бағдарламамыз жексенбі күні 11:30-да эфирге шығады. Көрермендерімізден жақсы пікірлер естіп жатырмыз. Сән, стиль әлемінде көптеген жобалар жасалғаны белгілі. Қантты қосуды да ұмытпайық. Дегенмен қазір жаңа көзқарастар, жаңа бағыттар керек. Осы тұрғыда көрермендеріміздің жылы лебізі бізді тек қуантады. Тамаша, түсінікті. Енді, Яна, расымен де сізді тележүргізушілік саласында 14 жылдан бері жақсы танимыз. 14 жыл болды осы салада келе жатқаныңызға. Әрқашанда жаңа қырдан, жаңа бағдарламадан өзіңізді барынша жаңа жағынан көрсетуге тырысып жатасыз. Енді қазір Янадан тағы да қандай жаңалық күтсек болады? Ой, действительно, 14 лет. Менің осы салада жүргеніме 14 жыл болыпты. Өзім таң қаламын. Мен телевизияға өте жас шағымда келдім. Сериалдарға түстім. Бірде Астанадан Алматыға ұшып келе жатқанмын. Кетіп бара жатсам, Натали, Натали деген сөздер естіп қалдым. Бұрылып қарасам, менен басқа ешкім жоқ екен. Мен Натали деген қыздың рөлін сомдағанымды ұмытып кетіппін. Бір кезде Натали Абенова деген дауысты естідім. Мен артыма қарасам, бір әйел тұр екен. Қасында балалары бар. Мен сіздің сериалдарыңызды сондай жақсы көремін деді. Менің жұмысым адамдарға ұнап жатса, оны әрі қарай жалғастыруым керек деп есептеймін. Кейде барлығына бірдей үлгере алмай жатамыз. Түсінетін шығарсыз. Әрине, дұрыс айтасыз. Иә, Яна, білмеймін сізге бұл сұрақ қаншалықты жиі қойылады ма, қойылмайды ма, сіз қаншалықты жауап бересіз, бірақ мен ойлаймын, бір арнада әріптес болып жұмыс істегеннен кейін менің сұрағыма міндетті түрде жауап бересіз деп. Янаның жеке өмірі, отбасы, сүйікті жары, кішкентай баласы және үйдегі Яна қандай? Ну какая же Яна дома? Үйдегі Яна кәдімгі әйел, жылулықты, жайлылықты жақсы көремін. Отбасы менің басты байлығым. Күйеуім шығыс жақтың адамы, яғни азиялық. Қызым айнымаған әкесі. Мен суретін көргем. Көбісі ол туралы сұрақтар қойып жатады. Әсіресе, саяхатқа шыққанда бұл қыздың ұлты кім деп сұрайды. Анасы Аққұба, ал бұл кімге ұқсаған деп таң қалады. Мен үйде жұмсақ ашық болуға тырысамын.
Бізде уақыт көп бола бермейді. Түсірілімнен кейінгі уақытымды отбасыма арнаймын. Ол кезде ұялы телефоннан қашық болып, бар уақытымды қызыммен, күйеуіммен өткіземін. Тамаша, рахмет, Яна. Естейміз. Так, да, мы сейчас добавляем. Қазір қарасаңыз, біз жұмыртқа, қан, тұнды араластырдық. Және бұған аз ғана сүт қостық. Сізде осылай жасасаңыз болады, енді мұны алманың үстіне құямыз. Да, кстати. Айтпақшы, қопсытқышты айтуды ұмытып кетіппін. Бұған 2 шай қасық қопсытқыш қостым. Достар, бұдан бұрын біз тағамды алдын ала 200 градусқа дейін қыздырылған пешке саламыз. Біздің керемет дүниеміз дайын болуға жақын, бәлішіміз көтерілу үшін, пісу үшін 20, көп дегенде 30 минут уақыт керек. Сосын мұны безендіру қажет. Бірақ ол сәл кейінірек, енді мұны аламыз. Ендеше, дәл осы тұста, салмас бұрын, өзіңіз көрерменді жасал жолымен бір ауыз таныстырып өтсеңіз. Жұмыртқаны көпсітеміз, үстіне қант, ұн және қамыр қопсытқышын салып араластырамыз. Алдын ала туралған алманы арнайы пішінге салып, үстінен дайын салындыны ғиямыз. 200 градуста қыздырылған пешке 20-30 минутта пісіру қажет. Астарыңыз дәмді болсын. Мұрынды жарып бар жатқан ес ерекше шарлоткамыз мені дайын болды. Дәмі татпас бұрын, Яна, жаңаға красива жизнь, әдемі өмір жайлы тағы бір ауыз айта өтейікші, сағат қаншада, қай күні болады? Конечно, дорогие друзья. Достар, әр жексенбі күні сағат 11:30 теледидарды қосып, үйде отырып, біздің әдемі өмір деп аталатын бағдарламамызды көріңіздер. Әдемі өмір. Өмір. Все верно. Ну а мы тем. Біз қазір қарапайым әрі керемет ас әзірледік. Солай емес пе? Мұны әсіресе таңертеңгі уақытта жасаған ыңғайлы. 20 минутта дайын болады. Иә, расымен де, Яна қосылам, тез әрине дәмді жасалатын таңғы ас. Енді дәл осы, Яна, өзіңіздің көрерменге деген таңғы лебізіңіз болса, мархабат. Ну что ж, дорогие телезрители, қымбатты көрермендер, сіздерге тағы да қайырлы таң дегім келеді. Әр күніңізді әрдайым күлкімен қарсы алыңыз. Таң қалдырыңыз, тәжірибе жасаңыз. Әдемі өмірге дәмді асқа жететін не бар? Сіздермен бірге болған позитивті жандар Яна мен Нұржан. Иә, өте дұрыс. Ендеше, Яна, дәл осы тұста өзің дайындаған шарлотканың дәмін тат. Жүрек жалғайық. Жүрек жалғайық. Достар, жүрек жалғайық.